Здравствуйте, дети! Сегодня будем проходить новый раздел «Все обо мне». Тема сегодняшняя «Здравствуй, второй класс». Ты вспомнишь значение слов о школе и будешь использовать их в речи. Первое упражнение. Прочитай и найди буквы, которые не повторяются. Напиши их в тетради. Получается слово «школа». Второе упражнение. Прослушайте стихотворение Музафара Алимбаева «Благословение Аксакала». В учении будь хватким, а в мыслях не шатким, всегда терпеливым и справедливым, в словах крепким, в делах цепким, другом верным, учеником примерным. Благословениенің мағынасы бата, напутствие, тілек. Хватки быстро понимающий, тез түсінетін, не шаткий, постоянный, бірқалыпты деген мағынаны білдіреді. Объясните смысл предложений. Төмендегі көрсетілген сөйлемнің мағынасын түсіндіріңіз. В учении будь хватким, а в мыслях не шатким. Біліміңде, ойыңда нақты болсын деген мағына. О каких еще других качествах ученика говорит Аксакал в напутствии? Ақсақал оқушыға бойында қандай тағы қасиеттер болсын деп тіледі балалар? Келесі тапсырмаға көшейік. Напишите в тетради. Будь терпеливым и справедливым, крепким, верным и примерным. Следующее, четвертое упражнение. Дополни предложение. Сөйлемдерді толықтыр. Внизу подсказки: учитель, класс, ученики и школа. Төмендегі көрсетілген сөздерді орын-орнына қою керек. Моя школа самая лучшая. Мой класс самый светлый. В школе у нас учит добрый и умный учитель. На уроках ученики учатся читать, писать и считать. Какие слова отвечают на вопросы «кто», «что»? Вспомни, есімізге түсірейік. Слова, которые называют предметы, отвечают на вопросы «кто», «что». Например, «кто» – учитель, «что» – школа. Жанды заттар, яғни кім деген сұраққа, жансыз заттар «что» деген сұраққа жауап береді. Как вы поняли, одушевленные и неодушевленные, да? Пятое упражнение, бесінші тапсырма. Прочитай пословицы на родном и русском языках. Ана тілімізде және орыс тілінде берілген мақал-мәтелдерді оқиық. О чем они? Напиши их. Не туралы екенін айтайық. Оқыған күн, оқымаған түн. Учение свет, а не учение тьма. Бұл жерде тура аударма екен. Оқығанның күні жарқын, оқымағанның күні қараңғы деген мағынада шығар. Келесі мақал: ерінбей еңбек қыл, жалықпай өнер біл. Без лени трудись, без устали учись. Бірінші мақалымыз оқу туралы, келесі еңбек туралы. Солай ма, балалар? Шестое упражнение, алтыншы жаттығу. Ответь на вопросы. Сұрақтарға жауап бер. Что ты знаешь о школе? Мектеп туралы не білеміз? Келесі сұрақ: что делают дети в школе? Балалар мектепте не істейді? Зачем нужно учиться в школе? Мектепте не үшін оқу қажет? Следующий вопрос, келесі сұрақ: чему ты и твои одноклассники научились в первом классе? Бірінші сыныпта не үйрендік? Поделись с одноклассниками своими чувствами о первом дне в школе. Мектепке келгендегі алғашқы күніңдегі сезімдеріңмен сыныптасыңмен бөліс.